Мағжан Жұмабаев, алаш қайраткері, ақын, қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі. Артына өшпес рухани мол мұра қалдырған қаламгер. Оның қаламынан Батыр Баян, Қорқыт, Жүсіпхан сияқты поэмалар туған. Ақын халыққа білім беру саласына арнап, педагогика, бастауыш мектепте ана тілін оқыту жөнінде еңбектерін жазған. Ол Гетені, Гейнеді, Лермонтовты, Горькийді қазақ тіліне аударды. Таңдаулы прозалық шығармалар аударумен қоса, Мағжан Жұмабайұлы Шолпанның күнәсі әңгімесі арқылы қазақ әдебиетіне психологиялық талдау, сана ағымы әдістерін енгізді. Шолпан Сәрсенбайды бар жан тәнімен сүйді. Тіпті болашақ сәбиден ол екеуінің ортасындағы махаббатты қызғанды. Ортақтасқысы келмеді. Сол үшін де Құдайдан бала бере көрме деп тіледі. Барша оқырманды Шолпанды осы қылығы үшін күнәлі санайды. Ал бұл шығармада басқа қандай астар бар? Армысыздар әдебиет сүйер қауым, бағдарламамыздың бүгінгі санына ақын Мағжан Жұмабаевтың Шолпанның күнәсі әңгімесі арқау болмақ. Сіздермен бірге мен Нұрбек Түсіпхан, арнамыздан ауыспаңыздар, әдебиет әлемін бірге шарлайық. Құрметті көрермен, әдебиет әлемі бағдарламасының бүгінгі қонақтары филология ғылымдарының докторы профессор Темірғали Есенбеков және қазақ эстрадасындағы танымал әнші Айқын Төлепберген. Ал ортамызды толтырып отырған Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттерінен құралған Көкжиек әдеби шығармашылық клубының мүшелері, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Енді әңгімемізді бірден Айқын сізден бастасақ, сіз шығарманы оқыдыңыз ғой? Оқыдым. Сізге ұнады ма? Әрине ұнады, бірақ Шолпанның күнәсі ұнаған жоқ маған. Сол күнәсі дегені менің ойымша дұрыс емес сияқты. Сол жағынан ұнамады. Негізі енді жаңа әңгіме барысында кейбір қонақтарымыз айтып отыр, ол қазіргі кезде күнә емес, қателік дегендей. Айқын Төлепберген эстрада әншісі. Алғаш рет Superstar KZ мега жобасында үлкен сахнаға шығып, елге танылды. Юрмала қаласында өткен халықаралық «Новая волна» додасында еліміздің намысын қорғаған дарынды әнші. Қазақ және орыс тілдерінде ән салатын Айқынның әндері талай тыңдарманның жүрегіне жол тапты. Әнші қатарынан 2 жыл «Саз әлемі» телевизиялық бәйгесінде де озық шығып, жылдың үздік әншісі атанған. Оның орындауындағы «Пах-пах» әні жастар арасындағы ең танымал әнге айналды. Қандай шығарма екен түсіне алдыңыз ба өзіңіз? Мен түсіне алдым. Шолпанның жағы Сәрсенбай екеуінің арасындағы махаббаты, сонымен жағы Шолпанның біріншіден бірінші күнәсі сол Алладан бала болмаса екен деп тілеген маған ұнаған жоқ. Себебі кез келген жанұя болғаннан кейін махаббаттың жалғасы бір кішкене сәбиге жалғасу керек сияқты менің ойымша. Ал Алладан сұрау, оны болмасын деп сұрау менің ойымша бұл күнә сияқты. Екіншіден жаңа Шолпанның күйеуіне шөп салу ол да үлкен күнә мен үшін. Сонымен жағы Әзімбай екеуі әйтеуір бір рет болады ау болды, сонымен одан кейін бір бірімізді ұмытамыз деген ол да бір жағынан дұрыс емес сияқты. Себебі кез келген қарым қатынас ондай жалғасы болады кез келген қарым қатынастың. Сондықтан ол оны алдын ала білу керек еді деп ойлаймын. Бір жағынан Сәрсенбай да бір жағынан бір кішкене несі бар деп ойлаймын. Күнә емес енді бір қателігі сияқты. Себебі ол Шолпанға үйленердің алдында айту керек еді. Мен жағы бедеумін деген сияқты. Бедеу ма? Сондаймын деген сияқты. Оны білмеген ғой енді өзі. Енді мүмкін ол кезде медицина ондай дамымаған шығар, бірақ енді бір жағынан сондай бір екі қырлы, екі жақты. Айқын, сіз айтыңызшы, сізге сонда шығарма ұнамай отыр ма? Жоқ әлде шығармадағы кейіпкер Шолпан ұнамай отыр ма? Шығарма әрине ұнамайды, бірақ Шолпан, дұрыс айтасыз, шығармадағы Шолпан ұнамайды. Сіз кейіпкердің өз басына түсіп кеткен сияқтысыз. Шығарманың өзін айтайық, шығарма жалпы қалай жазылды екен? Шығарманың жазылуы әрине енді жақсы жазылған, өте түсінікті, ауқымды, жан жақты және Шолпанның ой ішіндегі ой былай істесем бе екен, былай істесем бе екен толығымен қамтылған деп ойлаймын. Бірақ Сәрсенбайдың образы толығымен мүмкін әлі бізге көбірек Шолпан туралы көбірек айтылғанда Сәрсенбай мен Әзімбайдың ішіндегі ойларын айтпаған сияқты. Себебі Шолпан ол бала болмауы тек қана Шолпанның басында емес, сол Сәрсенбайдың да басында болған сияқты менің ойымша. Себебі бұл жанұя болғаннан кейін Сәрсенбай да ойлау керек еді. 8 жыл жүрмін, қалай неғып бала жоқ дегендей сондай бір ойлар оның да басында болған сияқты. Жақсы. Темірғали ағай, сіздің ойыңызша жалпы Шолпан қандай кейіпкер? Енді Шолпан өте күрделі кейіпкер, бірақ біздің
мына оқырмандардын көбү бул әңгімені оқыған кезде Шолпанды маңайына шықпайды. Мәселе Шолпанда емес. Егер Мағжан, ұлы Мағжан бір әйелдің сондай сәрекетін, тағдырын көрсеткісі келсе, басқа шығарма жазар еді. Бұл жерде Шолпан және оның өмірі бұл тек фон ғана. Оның ар жағында тұрған үлкен мәселелер бар. Саясат, әлеуметтік орта, заман, кезең, ақынның өзінің басындағы трагедия. Темірғали Есенбеков, филология ғылымдардың докторы, профессор. Үш ғылыми монографияның 12 оқу құралының 200-ден астам ғылыми мақалалардың авторы. Оның ғылыми зерттеулерінің нәтижелері АққШ, Ұлыбритания, Германия, Қытай, Түркия, Ресей сияқты елдердің ғылыми басылымдарында жарық көрген. Әдеби талдау амалдары, көркем мәтін поэтикасы, әдеби талдауға кіріспе сынды бірқатар еңбектері жоғары оқу орындарында кеңінен қолданылуда. Ғалым 12 ғылым кандидатын дайындап шығарған. Осының барлығы мынау шығармада көрініс тапқан сондықтан енді ол жасыратын ештеңе жоқ. Мағжан сол кезде сүйген жары қайтыс болып, жалғыз баласы граждан қайтыс болып, белгілі бір дәрежеде оның басында да бала мәселесі жүрген адам. Сондықтан ол осы жер мына әңгіме жазған кезде оның ішкі жан дүниесінің белгілі көріністерін іздеу керек. Бірақ енді дәл соның ізін іздетіп іздегеннен гөрі басқаша қарау керек. Мұндағы ең басты мәселе мынандай. Бір ең басты мәселені ұмытпау керек. Әңгіме жазылғанда Алаш Орда үкіметі құрылып құлап, қазақ большевиктердің соғын еріп кеткен болатын. Иә. Сондықтан ал Мағжанның Алаш Орда идеясымен сол еліккені, сол ұлтшылдық идеяларды өзінің бойына сіңірген өмірі бойы сол идеяға адал болғандығы ол ешкім дауға салмайтын да керек. Сондықтан бұл әңгімеде ол мәселені қарау керек. Неге қазақ халқы, егер оның адал ұлдары барлығы Алаш Орда үкіметін құрып ел болайық, бөлек азат ұл болайық деген кезде соңынан ермей даладан келген, өздері атын көрмеген, атын естімеген Маркстың, Лениннің соңынан еріп кетті. Мағжан да соны ойлайды ғой. Не болды? Қазақ егер өзі өзінің ұлтына, өзінің тағдырына, тарихына мойын бұрмаса, сырттан келген әдемі өмірді. Енді Маркстың оқулығында мынадай нәрсе бар. Бірінші, капиталына дейін жазған, содан кейін анау манифест жазған кезде Европаның бір елесі кезіп жүрдік. Ол қандай елес екенін айтады. Сондықтан анау басындағы сол елес әдем өмір жайындағы елес арман Шолпанды жолдан тайдырады ғой. Әдем өмір сүру үшін әдем өмірдің өзі не екенін білмейді, бірақ әдем өмір сүрсем дейді. Сосын оның түсінігі бойынша әдем өмір сүру баласыз өмір дейді. Оған да өмір. Ол қайдан келген? Сонда Мағжан айтайын деп отыр. Қазақ халқының басындағы трагедияны айтайын деп отыр. Өзінің ұлттық мемлекетін құрғысы келген Алаш идеясын соңынан ермей, сырттан келген, атын түсін білмейтін Маркс пен Лениннің идеясын соңынан еріп кетуі. Олар келіп, әдемі өмір сүрем, қазаққа теңдік әперем, бостандық әперем деп алдады. Бүкіл қазақ соңын еріп кетті. Алаш Орданың армиясына екі ақ адам жазылған ғой. Ұят қой. Бүкіл қазақ даласын енді мемлекет болдық, әскер құрайық өзімізді қорғау үшін деген кезде екі ақ адам барған. Ал большевиктердің соңынан бәрі кетіп қалды. Енді қазақ кетіп қалды. Темірғали аға, осы шығармада өн бойына қарап отырсақ, бәрібір сонда Шолпан айыпты ғой, кінәлі ғой ол. Енді кейбір сын мақалаларды былай қарап отырсақ газет беттерінде Шолпанның кінәсі мынадай, мынадай, мынадай деп бірнеше топқа бөліп беретінде мақалалар кездесіп жатады. Енді ол түсінікті ғой. Санамалап беретін. Ғылымда көркем шығарма деген бар, көркем мәтін деген бар. Көркем мәтін деген Мағжан жазып, өзінің ойын жазып кеткен мәтін. Сол мәтінді оқып алып, әркім өзінің түсінігін шығарма қылады да соны талдай бастайды. Мәтін біреу. Ал ол мәтінде Мағжан Шолпанның күнәсі деп атын қойған. Яғни бұл өзі зерттелген дүние, шығарманың өзін жазу да оңай нәрсе емес, бірақ жазып болғаннан кейін атын қоюға бүкіл адам қызғанады екен.
қиналады екен. Көп жазушылардың бәрі айтады. Себебі анау ат арқылы шығармаға бірінші интерпретация жасау. Ол мини-текст. Яғни мағжанның түсінігінде Шолпанның күнәсі бар. Ал оқырманның түсінігінде оның сюжетті оқып алғаннан кейін болу болмауы ол оқырманның еншісінде. Бірақ мағжан өз автор ретінде, ал сіз автормен келісесіз бе, келіспейсіз бе? Әңгіме басқа да. Енді мына шығарманы оқып отырған кезде басынан бастап Шолпанды онша жек көре қоймайсыз бір. Бір түсінуге тырысып отырасыз. Жарайды бір қателік жасайтын шығар бір. Түсінейінші деп отырасыз. Бірақ ең соңында жаңағы Әзімбаймен шатысқан жерінде барып Шолпанға деген өзіңіздің бір оқырман ретінде пікіріңіз анық сезіледі. Болды, мынау бітті, қателіктің соңына орынды деген сияқты. Ал бірақ ағай қарап отырсақ, Шолпан бір күрескер адам сияқты. Жоқ, бұл мәселеге басқаша да қарауға болады. Шолпанның дінге қарым-қатынасы мағжан көрсетіп тұр. Егер менің сұрағанымды бермесең, үйткен Аллаң құрсын дейді. Шолпанның аузынан сондай сөз шығады. Аллаға қарғыс айту деген ол кімнің қолынан келеді? Мағжан сол арқылы Шолпанның мынаның барлығын істеп жүргені тек өзі үшін. Ол дінге, діннің қағидаттарын сақтап, соған сеніп емес, ол өзі үшін. Ол бұл жерде эгоистік тұр ғой. Маған керек кезінде бала бер. Басында бала бермейді деп Аллаға жалынды ғой. Содан кейін керек кезінде бала бер. Сонда Алла Тағала бір саудагер сияқты деп мағжан ана жерде көрсетіп қойған. Саудагер сияқты. Яғни Шолпан Алламен сауда жасап тұр ғой. Шолпан мына шығарманың соңында, ең соңында анау неғып кіріп кетпейді деген бір сөз айтады, иә? Ең соңында жаңағы өлерінің алдында сол кім анау дегені? Жоқ, енді ол Сәрсенбай ма жоқ әлде Әзімбайды меңзеп отыр ма? Бұл жерде мына оқырмандардың көбі әңгімені сюжет қуып оқиды. Ал оның ортасындағы авторлық сентенция деген бар. Автордың ойлары, мысалы өмір терең, әйел жан одан да терең деп қайта-қайта мағжан неге айтып отыр? Себебі Шолпан бәрін ойлады. Мен сіздерге бір сұрақ қояйын. Бәріміз әңгіме өрбу үшін. Мысалы, бала туды жарайды ертең. Шолпан сонда оған ертең ой бала өседі. Әкем кім дегенде кімді айтады? Сәрсенбай қабылдай ма баланы? Қалай ойлайсыздар? Қабылдамайды. Әзімбай қабылдай ма? Басын алып қашады. Сонда анау ауылға ертең бала өскен кезде әкем кім деп сұрайды қайта-қайта деп. Шолпан сонда не деп жауап береді? Міне осыны мағжан бір ауыз сөзбен ең соңында өлерінің алдында әлгі кел баласын бір көрмейді. Әлгі кім? Міне ұлы мағжан бір ауыз сөзбен бүкіл трагедияны ашып тұр. Әлгі келіп өлерінің алдында әлгісі кім? Атын айта алмай тұр ғой. Міне әйтпесе Сәрсенбай я Әзімбай деп айтар еді ғой. Әлгі деп тұр. Міне мағжан осы сөз арқылы бүкіл трагедияны көрсетті. Енді біздің бағдарламамыздың айтарым бар дейтін арнайы бөлімі бар. Бұл студенттерден, осы отырған жастардан пікір сұрау. Ендеше кезек берейік. Қандай ой бар екен кімде? Менің ойымша, Мағжанның кесінше Шолпанның сондай күнә жасауына оның Сәрсенбайға деген зор сүйіспеншілігі кінәсі сол болды деп ойлаймын да. Күнә жасауына кінә ителмеледі оның. Сәрсенбайды сондай күнә соншалықты жақсы көруінен ол сондай өзін қиянат етті де 8 жыл бойы ол сол жолда құрбан қылды өзінің арын сол тіледі Құдайдан ол жерде бір мынандай бір саяси астар іздеуге келмейтін сияқты себебі менің ойымша жай ғана Шолпанның жаңа айтып өтті өскен ортасы қандай болды деген бұл жерде қазіргі дейін үйде тамаша тәрбие алып жатқан қыздар бар бірақ көшеге шығып бір күнде бұзылып кетіп жатқандар бар ғой дәл сол секілді бұл сондай жақсы ортада ауылда өскен болуы мүмкін Шолпан бірақ жаңағы өзі де біліп жүрді негізінен Сәрсенбай сондықтан оған үндемеді Шолпанға ішінде сезіп жүрді және де Сәрсенбайдың өзге балаларға бүйрегі бұрып мейірім төгіп сондай бір жылы көз қарасына бұл іштей ашынды яғни Шолпан оны Сәрсенбайды бақытты қылғысы келді да менің ойымша және сол үшін де ашық түрде Шолпанның ойынша солай болды ғой Шолпан психологиясына Шолпан жасаған кінәсіне іштей езіліп Әзімбайдың қасына жатқан кезде де көзінен жас тамып бірақ ол сондай әрекет әдетке айналып кеткеніне өкінді да мен осы жерде Шолпанды үлкен бір айыпты нәпсін жетегінен кеткен секілді айыптай аламын да яғни әдетке айналып кету Әзімбаймен қосылу ал былай бір стандарттан тыс біздің өмірімізден қарапайым тіршіліктен тыс сондай құрбандыққа бару бізге бір зұлымдық сияқты болып көрінеді шын мәнінде зұлымдық шығар
Бирок менин оюмча Бернияз Күлүптүн өзүн-өзүн атуу, кызын атуу, одан бөлөк күнүкүн жазгында да уксас жерлери бар го. Бул жерде сол секунд бир сондай кыянаттарга баруу менин оюмча бир экинин бир жете көлө бермейтин бир үлкөн ерлик деп ойлойм. Энди бул жерде Маржандын ошо Шолпандын күнөсү деп сот бир айылдын гана күнөсүн айткалы отурган жок. Агабыз үлкөн саясий астар айтты го. Энди мен одан караганда жеңилрек бир себебин айтып көрөйүн. Маселен, сол көздөрү жаңагы кеңеш одагы энди келди, жаңагы айылдар теңдиги деген маселе көп козгала баштады. Көп адам түсүнгөндө жаңагы орустар алга койган сүйгөнүнө кошулуу деген маселе үлкөн такырып боло баштады да, көп айылдар жаңыла баштады. Маселен, мен акешем атастырган адамга бармауым керек. Акешесе кызына жамандык демейди го, казак эч качан жетимин жесирин жаткан калк эмес, жаңы эч качан кызын ул байга сатпайды казак. Бул жерде кимге жаңагы Шолпан менен Сартенбай экөө да сүйүп кошулуп турбун да. Эч ким аларды битип мажбурлап үйлөндүргөн жок. Экөө бирин-бири сүйүп кошулду. Сүйүп кошулгандыктан жаңагы Асан айтканы, мисалы, анаган деген сүйүшпөнчүлүгүнүн кесиринен, мисалы, өтө сүйүп кетти дейт да, мисалы, сондуктан жаңагы бала болуунун да каламады. Эгер бала кошулса, үчүнчү адам пайда болот. Сол секилде осы жаңагы жалган заманауи сезимдин кесиринен, мисалы, жаңагы казак кыздары болмосо казак элдер кателесе баштагандай. Энди биздин багдарламабыздын бир соңгу бөлүмү бар кичинтай гана. Бул биздин өнөр адамы келип отурган. Ол кисиге бир нече сурактар коюп, сынап көрүү. Сынаганда да чыгарманы канчалыктуу окуду экен, канчалыкты эсине сактады экен, сол жерин гана текшерип көрөмүз. Эндеше айкын дайын болсаңыз, биз баштайык. Э? Баштайык. Чыгармада айтылатын бир Сарсенбайдын досу бар, э? Сонун үйүнө барып жана балдарын искейт. Сол канча бала бар эт сол досунда? 3 бала. Кой дейм. Эки ул ма, бир кыз ба? Аха, эки ул бир кыз э? Үч бала э? Үч баласы бар экен. Сосын Шолпан эң алгач Кудайдан бала тилеген сәти күннүн кай убагы болотун? Ол алдында бала тилемей, жаңагы бала берме деп келе жатты да, бир аяк астынан күрт өзгөрүп бала тиледи. Сол кезде кай убак деп? Жаңагы күйөө кеп, жаңа бала тууралуу айта берди, сонун кийин уктап турган кез таңертең бир сондай шамалап келесиз. Сүйтүп уктап таңертең бир кезде бала болсо экен деп тилей баштады. Өмүрдүн махабаттын убакча экен, ар карай махабаттын ар карай балага жалгасуу экен түшүндү. Сол таң бир күндүн атып келе жаткан э, күн атып келе жаткан кез э. Сосын тагы бир соңгу сурак коя салайын. Чыгармада Шолпан казактын бир макалына лагнет айтат. Кәдімгі өзінің ойымен отырады да лағнет айтады. Осы мақалды лағнет атсын дейді. Сол қандай мақал деді, есіңізге түсіре алсаңыз? Малың болмаса ұрла, балаң болмаса қалай ойнас қылды. Малың болмаса ұрла да тап, балаң болмаса ойнас қылды бала тап. Ұрлық қылды мал тап, ойнас қылды бала тап дейді. Негізі шамамен түсініпті, бұлай есіне сақтапты. Қол шапалақтап қошемет көрсетуге болатын шығар. Темірғали ағай, сізге де көптен көп рахмет. Айқын мырза келіп шығарманы оқып, өзіңіздің пікірлеріңізбен бөліскеніңізге де сізге де көптен көп рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, жазаға тартылған адам тағдырын суреттеу бір қарағанда оңай болғанымен, ал адам түсінігінің бұрыш-бұрыштарына үңіліп, адам жанының әрбір сырын ақтарып қарау екінің бірінің ғана қолынан келетін дүние. Мағжан осы бір биік дәрежені бағындыра білген ақын, бағындыра білген жазушы деуге болады. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кезекте Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым Қожа» шығармасын талдайтын боламыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.